Қысқасы, біз уақытымыз көп деп ойлаймыз. Ал шындығында уақытымыз жоқ десе болады. Бірақ өмірді ұзартудың 100% жұмыс істейтін бір амалы бар. Ол БАД емес, витамин емес, дұға емес, спорт емес. Әлгі түрі сұп-сұр болып, бозарып жүрген биохакер Брайан Джонсонның да әдістерін айтып отырған жоқпын. Оныкінде әдістерге бізде ақша қайдан болсын. Сонда не ол? Ол не екенін видеоның соңында түсіндіреміз. Сондай-ақ біз бұл видеода мына сұрақтарға жауап береміз. Неге тираннозаврдың қолына iPhone ұстатып қою ақылға қонымды идея? Не себепті өткен еш болған емес, келешек болып қойды, ал қазіргі сәттің өзі де жоқ? Неліктен біз өміріміздің 2/3 бөлігін өмір сүрмеуге жұмсаймыз? Қалай миллиондаған адам күнделікті өздері оны байқамастан уақыт ішінде сапар шегіп жүр? Неге Антарктидада әркім өз уақытын таңдай алса, бұл еркіндік басқа елдерде жұмыс істемейді? Уақыт сіз ойлағаннан тез өтіп барады. Бірақ оны баяулатудың жолы қандай?